خاره خمبر سر سمر بانو خوی داسن شایر مخجور گبر صادق бір ғұмыр ашық шайдасын. Илхом Ахмат Оштогу Бабур театрын жертөлесінде кезекте өрді жаздырып жатат. Бұл рет өзі жашаған ұғыз шарын даңқтаған шығарманы дайырдады. Өзің қызатлы сұлтансан, қайнаған чашма вулқансан, тарафіні өзар болсан. Ұғыз жонында Тұрсынбай Кадашбаев өзінің ішіндегі бір дарттарыны жазған сөзіні біз ырқылышқа әрекет қылғанбыз. Бұйырса бітті. Илхом Ахмат Ошто өзбек текті қалтын арасында белгілі өршілардың бірі. Аны менің қошу актерлық өнерді де арқалап, Бабур театрында іштейді. Қысқаша қылып айта тұрған болғанда, шүнтісам. Қысқаша айта тұрған болсам, бұл театрды іштеген адам ұрдап та актер болып та ішмердік, жүргізуші керек. 13 жылдан бері 2 жыл бір бір тізген қылып іштеп жатамыз. 13 жылдан бері қолымыздан келгенше бұл қудыратты іш алып барамыз. Бирок Илхам өзін көрі күрче деп білет. Олам жаңырларды жаздырып, жаңы клиптерді тартат. Башқа тілдерді дайырдағаны менен шығармашылығының негізгі бөлігі өзбекше. Аны елге сұныш қылу үшін Ошто бір ғана канал бар. Азырғы күнге келадыған болсақ, фақат ашық айтыш керек. Бәлкім бұл қайғылу, бірақ ашық айтышым керек. Шығармаларымды ынтымақ теле радио каналы жана интернет арқылы ғана елге тартуылайым. Мұрда телеканалдар көбірек болчу. Азыр айла жоқтын Өзбекстандың теле радиоларына да қайрылғанға тура келіп жатады. Саламатлама Худа қаласа, біз үшін бір ажайып ана шу шароатлар ескі дамырдегі шароатлар бәлкім яралып қалар. Нетан жабру жапалы. 2013 жылдағы Ош Жалалабадта болған қандуу қалабалар учурунда Илхом эми гана чыгармачылыкта тел чигип келаткан артист болчу. Коогада анын студиясы да, үйү да гүлгө айланган. Ким кусун эле айны бале. 2010 жылда июн окуяларда 2010 жылдагы июн окуясы журтубуз үчүн өтө кыйын сыноо болду. Ал калабада менин үйүм да, студиям да күйүп кеткен. Еш нерсем қалған емес. Аға қарабай қолдан келішінше ептеп шығармашылықты уланттык. Анткени ал учурда элге маданий жактан колдоо керек болчу. Үйдө курулуш иштери, театрда спектакльдер болуп жатты. Анан тышкары эл аралап да концерттерди койдук. Баштан өткөн кыйынчылыктарды мүмкүн болушунча башкаларга билгизбедик. Бул жерде өзүбүз ишибиз мына ушу театрга жанып кеткен эле, мына ушу 14-конада элимиз үчүн спектакльдер коюлган. Илхом Ахмат соңғы кездері Европаға да тез-тез қаттап, Лондондағы жұрташтарға 3 рет концерт қойып келді. Бірінші Лондонға барған сапарымыз театрда. Негізі Лондонға алғаш театрымыздың жамаатыменен барып спектакль қойдық. Андан соң шығармашыл кечелерім ұйыштырылды. Учурдан пайдаланып айтар элем, Лондонда менің продюсерім айланып қалған жұрташыбыз Юлдаш Жүрабаевке терең ыраазычылык билдирем. Ал киши аркылуу Британиядагы өзбек, кыргыз, Азербайжан жана башка элдер менен достоштук. Концерттерибиз аябай жакшы өттү. Ошо концерт дастуру менен Лондон сапарында. Yokturur mutlak vafa Oh ki umre ölçe yoktu Sağınıp yar istedim Bilmedim alem elide Yokturur mutlak vafa Oh ki umre ölçe yoktu Sağınıp yar istedim